30 апрельден бастап мені домашний үй қамақты қалды. Мен әлі күнге дейін қамақтамын. Мен жоқ 6-шы айға кетті. Не жұмыс жоқ, не ештеңе жоқ. Бізде енді қысып қалып тастады былайша айтқан кезде. Бізде үкімет шаруасы жоқ. Міне осындай қысып жатыр. Иә, біз шегені қорықпаймыз. Даже уголовный ашса да мен дайынмын, өлтіртпесе де дайынмын. Жарайды, конечно, мен әрі қарай Қазақстанның дамығанын көргім келеді, болашағын көргім келеді. Мен бала шағам жақсы өмір сүргін кеткенім келеді. Мен бала шағам жақсы өмір сүргені бүкіл халықтың өмір сүргені. Біз жаңа жүйені қолдап шыққан болатұғымыз. Күнкөріс, халық күнкөріс жатсың, тамағың бар ма, ақшаң бар ма, шыққан жоқ. Мен негізі үйдің былай асыраушысымын негізі айтқан кезде. Менің позициям деймін ғой, осы немнен қайтпаймын мен. Бөлісіп отырыңдар, жолдастар, бөлісіп отырыңдар эфирмен. Назарбаев кетсін деп, біз жаман дряхлешалдан не қорқуымыз керек, біз жақсы өмір сүруіміз керек, ол жекеменшік қылып алған. Осыған дейін 30 жыл қойып болдым, өйткені өтірік алды, баяғы жартас, сол жартас болып келе жатыр. Сондықтан мен өз сөзімнен қайтпаймын, программаны жақтаймын, соттаса тоқтай берсін. Мойынсынбаңыздар, мен қоймаймын, мен. Өлім мені ғана, өлім ғана қойдырады. Сондықтан алға Қазақстан.